Сәлем достар, баршаңызға стан менің каналыма қош келдіңіз. Мен эфирде қырбаласы, атым Жазира. Қазір Стамбулдың Эмирган деген атақты үлкен қорық, яғни саябағында жүрміз. Мінекей жыл сайын болатын осындай көктемде, сәуір айында осындай лале, яғни қызғалдақтар фестивалінде келдік. Бізбен бірге тамашалаңыздар, мен бірге болыңыздар. Достар, неке мына жерге лали фестивалінде жүрміз, адамдар өте көп. Біз қазір осы сезонның ортасына қарай келдік. Негізінде наурыздың соңынан бастап басталады, осы айдың соңына шейін жалғасады көбінесе. Достар, неке біздің мысаға осы көбіміздің қазір бүкіл әлем қызғалдақтардың отанын Голландияда деп біледі. Негізінен қызғалдақтардың отаны Орта Азиядан келген, сіз білетін бе едіңіз? Негізінен біздің осы қызғалдақтар Орта Азия елінен 13-ші ғасырда түріктер Анадолға кеткен кезде осы жаққа жайылған. Жалпы осы қызғалдақтар гүлінің түріктер үшін, жалпы мұсылман әлемі үшін өте маңызы зор. Неге десеңіз, қараңыздар, мінекей қараңыздар, өте әдемі. Осында қызғалдақтың түрі бар, мінекей неше атасы бар. Жалпы осы қызғалдақ түл арабша жазылған кезде Аллах деген мағынаны білдіреді. Абы терс оқылған кезде де хилал деген мағынаны білдіреді. Яғни түркішеде, Түркияда ай деген жаңа туған ай деген мағынаны білдіреді. Османлының байрағынан да, сол кездегі эмблемаларынан да, рәміздерінен хилал, яғни айдың несін көруге болады. Сондықтан да түріктер жаңғы осы қызғалдақ гүлін өте қастерлі тұтады. Себебі бір жағынан бұны арабша жазылуында Аллах деп оқылатын болса, яғни Аллах сипатының барлық жазуы осы лале сөзінде, яғни түркшедегі лале сөзі бізде қазақшада қызғалдақ, соның арабшадағы жазылуында тұспа тұс келеді. Және осы хилал сөзімен түркшедегі және жаңғы қызғалдақ, яғни лале сөзінің арабшадағы әбжәд санына байланысты екеуіне саны бірдей сәйкес келетіндіктен дәл осы қызғалдақ гүлін және Алламен байланыстырады. Сондықтан да бүкіл түрік сұлтандары, жалпы түрік халықтары осы қызғалдақ гүліне өте көп қатты мән беріп, өте қатты құрметтеп жақсы көрген. Оның барлық жаңа өнер салаларынан болсын, қыш ыдыстардан түріктердің зер салып қарайтын болсаңыз, барлық жерден кездестіруге болады. Ескі мысалға архитектуралардан, мешіттерден, кілемдерден. Қандай керемет достар, қараңыздар, ең жақсы көретін түсімде осындай қызғалдақ гүлін қараңыздар, өте керемет. Мінекей барлық түстерді көруге болады. Жалпы Түркияда осы соңғы жылдарда көптеген жыл сайын осы Эмирган паркінде осы лале гүлінің жаңағы туристерге арнап, негізі барлық жерде бар, қаланың барлық жерден кездесуге болады, бірақ ең көп осы жерде Эмирган паркінде ең көп қызғалдақтарды көруге болады. Жалпы Түркияның, осы Стамбулдың әкімшілігі жалпы мысалы көпсі қазір Голландиядан деп келді ғой осы қызғалдақты. Сол нелерді қызғалдақты қайтадан өздеріне қайтару мақсатында қызғалдақтың отаны Түркия деген жағы өздерінің тарихи сол дәлелді өздерінен қайтару үшін барынша салып, жыл сайын туристерге арнап, жалпы өздерінің халқына арнап осы Эмирган паркіне және басқа да көптеген парктерде Стамбулда жалпылай дәл осы қызғалдақтар фестивалін көруге болады. Дәл осы көктем айында қыста пияз тұқымы, пияз сияқты болады бұл гүлдің, қыс айларында миллиондаған жағы ненің қызғалдақтың тұқымдарын егіп, дәл осы көктем айында жыл сайын концерттер болады, жағы көрмелер болады. Осы гүлдің ашылуына сәйкес фестивальдерге сәйкестендіріп туристерге көрсетеді. Түркияның Османлы тарихында 1718 жыл мен 1730 жылдары қызғалдақтар дәуірі деген дәуір болған. Сәлем! Осы дәуірдің бір ерекшелігі сол кездердегі мысалға бұл Невшехирлі садразам осы 3-ші Ахмет, Султан Ахметтің заманында билік басындағы кісілердің көшіктерінде, яғни виллаларында сол кезде мода болған осы гүлді өсіру.
кәдімгі сәнге айналған барлық андай мешіттер, көптеген қоғамдық орындар сол кезде қайта жаңғыртылып, қайтадан реставрациядан өтіп, сол кезде жаңадан жандай қоғамдық жерлер ашылып, сол жерлердің бәріне осындай лалия, яғни қызғалдақтар отырғызып бастаған. Қандай керемет мінекей, Стамбулымызда да біздің сакурамыз бар осындай. Қазір айт мерекесінің соңғы күндері болғандықтан бір жағынан апта соңында адам көп, халық. Біз қайта осыға кешке қарай келдік, өйткені таңертең келсек одан да адам көп болатын беді. Жалпы осы Эмирган паркін, яғни Эмирганның аталу себебі тарихта бұл Иранлы бекзада Эмир Гюнехан деген бекзада болған екен. Біз қазіргі Ереван, яғни Арменияның астанасы Ереван. Сол Реван соғысы кезінде сол жаққа аттанады, солай жаңағы ешқандай соғысыз сол Эмир Гюнехан тұсында сол Ереван қаласын ешқандай соғысыз жаулап алған екен. Соның құрметіне осы Османның төртінші жаңағы билеушісі Мұрат Сұлтан осы жеңістің құрметіне Эмир Гюнеханның атына береді. Сондықтан да сол күннен бастап осы парк, осы саябақ Эмирхан деп аталады. Осындай үлкен әдемі саябақ осы Эмир Гюнеханның тағы бір өмірінің сондай бір бақытсыз бір 4-ші Мұрат Сұлтан өмірден өткеннен кейін орнына келген Ибрахим Сұлтан Эмир Гюнеханды тарға асып өлтіреді. Сондай бір мұңлы бір осындай хикаясы бар ол кісінің атында. Қазір менің тұрған, қараңыздар, осындай бір көшік бар. Бұл көшік, жаңа тарихи көшік, 19-шы ғасырда салынған, Абдул-Азиз Сұлтан заманында салынған осындай үлкен бір әдемі виллалар. Осындай вилла дәл осы жерде 3 вилла бар. Мынау сары вилла, яғни көшік деп аталады түркшесі. Сары вилла бар, ақ вилла бар және күлгін түсті вилла бар, көшік деп аталады. Қазір күнімізде осы сары көшік, қазір ресторан болып тұр. Осы сары көшіктің таңғастары атақты осы. Көбі осы жерге келіп таңғастары ішеді. Бізде жыл сайын келіп осы виллаға таңғасы ішуге келіп тұрамыз. Несі өте керемет, мынандай нелері бар, ар жағына теңіз көрініп тұр, Босфор көрініп тұр. Осындай ішкі жағында, ішкі жағында қазір не болу мүмкіндік болса, сіздерге аралап көрсететін боламын. Жалпы айтып өттім, жаңа осы паркте, Эмирган корысында осындай тарихи 19-шы ғасырда салынған 3 вилла бар. Сары вилла, айтқанда ақ вилла және розовый, яғни күлгін вилла бар. Дәл осы вилланы кезінде 19-шы ғасырда Осман Сұлтаны Абдул-Азиздің заманында Мысырдағы Мысыр осы көп деген Балкан түбектер бар, Мысыр бар, осылардың бәрін кезінде Осман топырақтары болған ғой, енді солар билеуші көп жерлерді солар билеген араб түбегі барлығы. Сол кезде Мысырдағы уәзірі Исмаил Пашаға осы нені берген екен, жағы осы паркты берген екен сол кезде, осы саябақты. Сол Исмаил Паша сол кезде Мысырды билеушісі болған, дәл осы жерге, дәл осы саябақтарды сол кісі салдырған екен. Өкінішке орай сол кездерде кейін Франция басып алады ол жақтарды, Мысырды. Үлкен осы жаңағы виллаларды салдырам деп көп қарызға кіріп кеткен екен сол кісі. Кейін ол жақтарда сондай билігінен айырылып қалады ол кісі. Кейін өмірінің соңғы өмірін осы виллаларда өткізген екен Исмаил. Тек қана осы 1943 жыл ғана осы саябақты осы үкімет, яғни Түркияның үкіметі, Стамбулдың әкімі осы үлкен саябақты жаңағы сол кісілерден сатып алып, қазір енді үкіметтің меншігінде. Мына көріп тұрғаныңыздай, осы ресторан қазір жабық екен, кірейін десек, тек алдыңғы жақтар ғана ашық тұр екен. Өте тарихи, 19-шы ғасырда салынған тарихи вилла. Сол кездерде қазіргі күнге дейін, қазір әлі күнге дейін қызмет етіп келе жатыр. Қазіргі күнімізде кафе осы жерде.
бүгін өкінішке қарай жабық тұр екен. Әпсе көрсетейін деген едім, мына жерлердің бәрі әдемі болатын негізі істеп тұрған күні. Әлде қазір ораза айтқа он күн демалыс қой, сондықтан мына жерлердің бәрі жағы әкімшілік жаңа мемлекеттік жерлердің бәрі жабық қой, сондықтан ол жерлердің бәрі қазір жауып тұрған сияқты. Сол үшін басқа күндері негізі мына жерлердің барлығында үстелдер, орындықтар болады. Осы неге теңізге қарап шай ішіп осы жерден демалуға болады. Бағалары да бір жақсы жері, Түркияда осындай өте әдемі керемет жерлер барлығы үкіметке қарайды. Осындай жерлер бағалары да кәдімгі ресторандарға қарағанда әлдеқайда бағасы тиімді болады. Сондықтан егер Түркияға келсеңіздер, мысалы Белтур деп жазылып тұрады осы жерде, бұл дегеніміз жаңағыдай Стамбулдың әкімшілігіне қарайтын сондай бір нелер, кафе, ресторандар, именно сондай жерлерге келсеңіздер бағалары да өте қолжетімді, әрі бұлардың барлығы өте көнеден қалған тарихи әдемі жерлер. Осылардың барлығы сондай ұнайды маған. Мысалы бізде көктөбеде көбісі жекеменшік болып кеткен ғой, мысалы астындағы самса мен соның үстіндегі кәдімгі самсаның кәдімгідей бағасы. Мысалы қазір бағасын білейін, кезінде мысалы біз подземкада Алматыда сататын кезде 70 теңгеден болатын самсан, ал көктөбеде сол самса дәл 700 теңгеден сатылатын. Кәдімгі бағасында үлкен айырмашылық бар. Мысалы Қазақстанда қазіргі бағаны білмеймін, мен елден кеткеніме бір 11 жыл болды ғой. Мына жақта ондай қатты ондай не болмайды, баға тұрақты болады. Мысалға сіз басқа жерден кәдімгідей халық жүретін, тұрғындар жүретін жердегі семит пен осы жердегі семит ондай қатты айырмашылық болмайды бағаларында. Сосын дәл мысалы үкіметке қарайтын жерлер, осындай әдемі жерлерден баға төмен болады. Ауа райы өте әдемі болып тұр, қараңыздар, нағыз қыдыратын жер. Бір қызығы, мысалы Түркияда барлығы ойлайды ғой, мысалы Түркия десе жаз келеді. Мысалы Стамбулда қазір біз жазғы киімдермен жүрміз, ыстық былай күн, ал бірақ дәл бүгін мысалы Анкарада қар жауды. Анкара Стамбулдың жағы, Түркияның астанасы, ресми астана сияқты біздің сондай ресми қаласы, ол жерде қар жауып жатса, қараңыздар, мысалы мына жақта Стамбулда қазір жаз. Анталия, Измир жақта тіптен мына жақта пляж сезоны кейбір жерлер басталып кетті. Өте әдемі осы демалып келіп тұрғанға. Біз мысалға осы неге осы саябаққа жылына шынымды айтсам бір ақ рет келемін өзім, өйткені Стамбулды әлі көретін өте көп жерлер бар, өте көптеген жерлер бар. Мен өзім әлі аралап біткен жоқпын. Мысалға қазір тұрмысқа шыққалы 6 жылға кетіп бара жатыр ғой. Жолдасымен әр апта сайын қыдырамыз мысалға осы әлі көрмеген жерлерім көп Стамбулда. Соның өзіне солай барып жылына тек қана осылай мүмкіндік болады, тек қана бір рет фестиваль кезінде ғана келем. Басқа уақыттарда, өйткені аралайтын жерлер көп қой мына жақта, бір жақсы жері. Осы жолда өсе фестивальдің осы фестивальді көрейік, әрі сіздерге де көрсетейін деп бүгін келген жайымыз бар. Сол жалпы осы қызғалдақтың жаңағы Европаға қалай таралды бұл, мысалы Голландияға, Европаға қалай солардың символы болды. 16 ғасырда енді кемемен сауда саттық бар деген сияқты Османлыдан. Сол нелердің бойынша көптеген аңыздар бар. Мысалға жаңағы біз тюльпан дейміз ғой, енді Европада тюльпан. Бұл сөздің жаңағы шығу тегі Европада мемлекет басындағы сол Европадағы бір нелердің осы Осман сарайына келген екен. Сонда көп бір топ қыздарды көрген екен, жаңағы құлағына қызғалдақ қыстырып алған. Сөйтсе жаңағы соны сұраған екен, мынау не деп. Сол кезде жанындағы аудармашы дұрыс аудармаған деген сондай бір әңгіме бар. Олар жаңағы тюльпанды сұраған ғой, сөйтсе ол тюльпан емес, орамалын ойлады екен деп. Сол кездегі жаңағы түрік ханымы бұл жаңағы тюльбен деп атаған екен. Яғни тюльбен деген түрікшедегі тюльпан, яғни тюльбен, тюльбен сөзінен шыққан дейді да көп ошақтағылар. Тюльпан сөзіне тюльбен деген түрікшеде бас орамал, кәдімгі орамалды тюльбен деп атайды. Яғни сол тюльбен сөзінен тюльпан деген сөз шыққан деген түсінік бар. Достар, мінекей мынандай осы Эмирган қорығы саябағында мінекей мынандай тарихи осман заманынан қалған чешме дейді, яғни осындай бір бұлақтар бар. Мінекей осы анықтап осы неге қарасаңыздар,
Мінекей мына жерде көрдіңіздер ма, мыналардың барлығы осы тюльпанның, яғни қызғалдақтың суретін көруге болатын жерлерден. Мінекей осының өзі дәлелі. Осының Түркиядан салалы гүлдердің, мінекей мына жерлердің барлығына қараңыздар. Осы қызғалдақтардың осы Түркиядың отаны деуге кәдімгідей дәлелдер, осындай дәлелдер өте көп. Осындайларды мысалы тарихи мешіттерде, осындай тарихи бұлақтарда көп ою өрнектерден көруге болады. Мына сулардың барлығы негізі таптаза ішуге болатын. Кез келген Стамбулдан, Түркияның кез келген жерлерінен осындай бұлақтарды көруге болады. Кәдімгі ішсең су да таптаза. Ондай емес, кәдімгідей адамдар суға толтырып алып осындай қылып жазды күндері салқындап ішіп, мысалы өзіңіз киіп алатыныңыз болса, шымкент қараңыздар. Өте мінекей өте әдемі тұр ауа райы да. Жалпы түріктер ерте ерінбейді ғой. Далаға осындай пикник орындарына өздерінің термосқа шайларын әкеп қойып, жаңағыдай қазандармен келген, тіпті барлық тамағын жасап деген сияқты, тіпті кейбіреулер қараңыздар ана жерде орындықтарын ала келген. Дәл недегідей әдемі көркем көріністе кәдімгі орындықтарын қойып қойып ресторанда отырғандай әдемі жерде осындай жолда не қылып жатыр, шайын ішіп деген сияқты. Бізге адамдар өте көп, мына жердің барлығы халық. Достар, осымен менің видеом осымен аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға көптен көп рахмет. Каналыма жазылып, пікірлеріңізді жазып, бөлісіп отырыңыздар. Мінекей қызғалдақтың тарихымен таныс болдыңыздар. Түпкі отаны біздің Орта Азиядан шыққан бұл қызғалдақтар. Біздің елде осындай туристік жерге мекенге айналдырсақ, әбден біздің тең құқығымыз бар десек болады. Сондықтан қызғалдақтарды біздің үкіметке қолға алып, тарихи отанына қайтаруды ойласа, тіптен нұр үстіне нұр болар еді. Мінекей қараңыздар, осында Түркия үкіметі де мінекей барын салып осындай Голландия, көп әлем Голландия деп білетін қызғалдақтың отанын қазіргідей Түркиядан шыққан дәлелдеп, осындай жыл сайын осындай фестивальдер өткізіп, мінекей солай халықты, туристерді өздеріне тартып жатыр. Мінекей мен де отырмын осындай лайлы гүлдердің ортасында, қызғалдақтардың ортасында. Каналыма жазылуды ұмытпаңыздар. Бұл мені шабыттандырады. Пікір жазып, бөлісіп отырыңыздар. Қыр баласы. Мінекей келесі видеода кездескенше аман сау болыңыздар. Дың-дың-дың-дың. Мына жақта қызым ойнап жүр. Мінекей біздікілер не істеп жатыр екен. Мына нені де жолдасыма әкеп қойған ғой. Дың-дың-дың-дың. Дың-дың-дың-дың. Не істеп жатыр екен мыналар? Ас болсын. Осылай ұстап алдым. YouTube-қа салам сендерді.